Сен үшін анимация жасау неше пайыз қиын? Негізі анимация жасау қиын емес, бірақ одан қиын зат ол суреттер салу. Сол жағынан қиналамын негізі бар ғой. Мектептегі ұнататын сабағым. Менің ұнататын сабағым ол ағылшын, тарих және де алгебра. Телефоннан анимация жасай аласың ба? Жоқ. Үстіне анимация қалай телефонда жасауға болады дейді. Мен сияқты сурет салып анимация жасайтын болсаң, онда сен флипоклипті қолдануың керек. Сенің бірінші видеоларың қандай болған? Майнкрафт ойнағансың ба, или анимация жасағансың ба? Ассалаумағалейкум достар, сендермен бірге Қайсар 2010. Бастан кешкен оқиғаларын айтасың ба? Алдағы уақытта айтамын ғой оны. Бірінші сұрақ, қайда тұрасың дейді. Мен Шымкент қаласында тұрамын. Екінші сұрақ, қалай дамыдың дейді. Мен дамуыма YouTube Shorts көмектесті. Ода сен көптеген просмотр жинайсың. Сондықтан мен осылай көптеген актив жинап алып дамып кеттім. Үшінші сұрақ, қызың бар ма? Же, ол бәрі кімге? Қай қалада тұрасың? Және де айтып кеткендей Шымкент қаласы. YouTube'қа қашан келдің? Бірінші сұрақ, мені таныдың ба? Иә. Қандай қазақ ютуберлерді жақсы көресің? Ешқандай қазақ ютуберлер. Миша! Үшінші сұрақ, сұрақ-жауап видеосын шығарасың ба? Қай видеом ұнады? Майнкрафт хоррорын білмеймін, бірақ бар видеоларым ұнайды. Қандай ойындар жақсы көресің? Өкінішке орай, ол ешқандай ойын. Телефон алдың ба? Иә.